Биылғы алғаш қоңырау үні ерекше соғылды. Себебі ол тек оқу жылының басталуын ғана емес, жаңа номері үшінші «Талант» мектебінің есігін айқара ашқанын да білдіреді. Бұл күн жас бүлдіршіндер үшін мектеп табалдырығын алғаш аттаған айрықша сәт. Ұстаздар үшін жауапты еңбекке деген жаңа серпін, ал ата-аналар үшін балаларының болашағына жасалған сенімді қадам. Жаңа мектеп заманауи құрал жабдықтармен толық қамтылған. Оқушылардың білім алуы үшін барлық жағдай жасалған. Әсіресе түрлі үйірмелердің тегін ұйымдастырылуы балалардың дарынын дамытуға үлкен мүмкіндік бермек. Сонымен бірге оқушылардың қауіпсіз әрі ыңғайлы қатынауы үшін шалғай аудандарға тасымалдау мәселесі де қарастырылған. Ата-аналар балаларын осындай заманауи әрі сапалы білім беретін мектепке бергеніне дән риза. Осы баламды осы мектепке тапсырдым жақында. Баламды берген себебім, осы мектеп заманға сай мектеп, балаларымызға ұнады. Баламды емес, және қызымды да тапсырдым. Мектептің ұнайтын жерлері, сабақтан бос уақытынан кейін балдарымыз үйірмелерге қатыса алады, ағылшын тіл дегенде, домбыра. Өзім балам домбырамен айналысады. Өнер жағы көп болғаннан кейін осы «Талант» мектепке тапсырдық. Жаңа мектеп өзімізге ұнайды. Сонымен қатар білім ордасының барлық тиімді тұстары жайлы айтылды. Атап айтқанда, сабақтан кейін оқушылар үшін қосымша тегін үйірмелер ұйымдастырылатынын жеткізді. Сондай-ақ бірінші және төртінші сынып оқушылары күніне үш мезгіл ыстық тамақпен қамтылатынын ерекше атап өтті. Мектеп толықтай заманауи талаптарға сай жабдықталған. Әрбір сыныпта бейнебақылау жүйесі орнатылып, ата-аналар балаларын онлайн бақылап отыруға мүмкіндік алады. Сонымен бірге асхана 150 балаға арналған, санитарлық талаптарға сай тексерістен өткізілген және барлық жағдай жасалған. Ашылу салтанатына қош келдіңіздер барлықтарыңыз! Біздің мектебіміз, білім ордасы 550 орындық балаға арналған. Бірінші, екінші ауысымда білім алады балаларымыз. Бірінші сыныпқа бізде 72 бала құжат тапсырды. Биылғы, қазіргі таңда бізде қазір 257 бала білім алуда, бірінші сынып пен 11 сынып арасында. Барлық балалар, ғимарат өзінде заманауи жабдықтармен жабдықталған, балаларға қажетті құрал жабдықтардың барлығы бар дерлік. Коридорлары кең, балаларға демалатын орындар дайындалған. Кітапханамыз жұмыс жасайды, 35 орындық читальный залымыз, оқу залымыз бар. Асханамыз, 150 орындық асханамыз бар, оның барлығы дерлік жабдықталған. Және де 250 орындық актовый залымыз жұмыс жасайды. Барлық ғимарат камералармен, жаңағы бейнебақылаулармен, балалардың қауіпсіздігі үшін жабдықталған. Бұл мектеп заман талабына сай жабдықталып, оқушыларға жан-жақты жағдай жасалған. Балалардың сапалы білім алып, шығармашылық қабілеттерін дамытуына, ата-аналардың алаңсыз болуына бар мүмкіндіктер қарастырылған. Жаңа оқу жылын жаңа мектеп қабырғасында бастаған бүлдіршіндер мен ұстаздарға сәттілік тілейміз. «Талант» мектебінің қоңырау үні жас ұрпақтың жарқын болашағына бастар алғашқы қадам болсын. Бүгін оқушы көңілге толды қуаныш, үлгілі болып жақсы оқып, естісем деймін көп алғыс.